Жалпы енді бүгінгі күнді қаралы күн деп жариялады президентіміз. Шындығында қаралы күн деуге болады, себебі күн санап біздің көз танитын, жақын танитын адамдардың барлығы кетіп жатыр мынау қатерлі дерттен. Алла сақтасын дейік. Шындығында әрбір ауыртпалықтың артында бір жақсылық болады. Бұл да өтпелі. Соған сабыр етуіміз керек, соған шыдауымыз керек. Айтып жатса, тыйым салынған жерлер болса, тыйым салынған жерлерден бармауға тырысуымыз керек біз. Көп халық көп жиналатын жерден қашқақтап жүргендеріміз дұрыс шығар. Себебі қазіргі аурудың таралуына біз өзіміз себепші болып жатыр екенбіз да. Сол себепті барша жұрттың сабырға шақырып, шақыра отырып осы сақтық шараларын қатаң ұстануын сұрар едім.